Біз номер 28-ші Шоқан Уәлиханов атындағы орта мектебінің 10 сынып оқушылары. Бүгін 1 қазан, халықаралық қарттар мерекесі. Құрметті қарттар, сіздерді бүгінгі мерекелеріңізбен шын жүректен құттықтаймыз. Ақыл білімнің, үлгі өнегенің сарқылмас кенішінде болған қарттарымыз, сіздер аман есен жүргейсіздер. Дендеріңізге саулық, отбасыларыңызға бақыт, құт береке тілейміз. Үлкендерді сыйлау мен оларды құрметтеу ата-бабамыздан келе жатқан салтымыз. Сіздердің өмірлік тәжірибелеріңіз бен ақыл кеңестеріңіз, тәлім тағлымдарыңыздың орны біз үшін бөлек. Себебі әрқайсыларыңыз ұрпақтарыңыз үшін қосқан үлестеріңіз бен еңбектеріңіз ерен. Талай жастарды тәрбиеледіңіздер. Сіздерге айтар алғысымыз шексіз. Және де сіздерді мерекелеріңізбен шын жүректен құттықтаймыз. Құрметті әжелер, сіздерді мерекелеріңізбен шын жүректен құттықтаймын. Еркелігімді көтерген, тілеуімді тілеген, ауырып қалсам жаны ауырған, көрмей қалсам сағынған әжетайым. Сізге ұзақ ғұмыр тілеймін. Әрбір үйдің қазынасы сіздерсіз, амандықта болыңыздар, қарттарым. Қарттар күні қуаныштар көп болып, сәттіліктер көптеп болсын әрдайым.